Украинаның бұқаралық ақпарат құралдары мен осы елдегі қазақ диаспорасының өкілдері де тәуелсіздік күнімен құттықтап, ақ тілектерін ақтаруда. Жырақта жүрсек те, тарихи отанымызды құрметтейміз дейді шетелдегі қазақтар. Ал Украина тілшісі Анна Панащук, Қазақстанның қарқынды дамуы бізді қызықтырмай қоймайды. Мемлекеттер достығы мәңгілік болсын деген ақжарма тілегін жеткізді. Уже третий год, как я наблюдаю за... Үш жылдан бері Қазақстанның даму жолы мен бағытын бақылап жүрген тілшімін. Қазақстанда көптеген достарым бар. Қазақстанның тұрақты өсімі, ашық және нарықтық экономикасы қызықтырады. Адамдар осы байлығын еселеп, тыныштығын бағалай білсін деп тілеймін. Қазақстанға тілейтінім аспанымыз ашық болсын, бірлік болсын. Халқымыз тек қана тату болсын. Өзімде осы үш жыл бұрын, осы Қазақстанымыздың тәуелсіздік үшін күрескен қыздарының бірімін. Тәуелсіздік күн мен үшін құр сөз емес, тәуелсіздігімізді бағалай білейік.